еліміздің өнер кәсіп кешеніне ауқымды реформа жасалады себебі мемлекет басшысының жолдауда осы саладағы өңделген өнімнің үлесін 70% процентке дейін жеткізу туралы берген тапсырмасы орындалған жоқ президент бұл мәселені үкіметтің кеңейтілген отырысында тағы да бір рет көтерді енді ауыл шаруашылығына бөлінетін қаржы екесеге дейін артады оған бюджеттен ғана емес сондай ақ екінші деңгейлі банктерден де ақша тартылады ал мұнымен шаруа түзеле ме осы және саладағы өзгеде мәселелер жөнінде ой бөлісіп пікірін білу үшін студиямызға сенат депутаты аграрлық мәселелер табиғатты пайдалану және ауылдық аймақтарды дамыту комитетінің төрағасы әли бектаев мырзаны шақырған едік әли әбдікерімұлы уақыт бөліп сұхбат беруге келіскеніңізге көп рахмет алдағы уақытта мынау өндірілген өнімнің көлемін жетпіс процентке дейін жеткізу керек деген межені қашан қалай қаншалықты оңай бағындыра аламыз президент кешегі берген тапсырмасында аграрлық салаға бөлінетін қаржыны екі есеге көбейту туралы тапсырма берді ол тек қана ә, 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 бір субсидия ғана емес болмасам ә, несиелендіру ғана емес жалпы аграрлық саланың ішінде сол қайта өңдеуді де қамтитын қаржылар болуы керек қайта өңдеу ол біздің аграрлық саланың перспективасы деп айтуымызға болады біз қазір Ә, тіпті ә, кейбір мәселелерде осы қайта өңдеуді артта қалыңқырап бара жатырмыз десек өтірік емес біз қазір өзіміздің өнімімізді қайта өңдеуменен жай бидайды ұнға айналдыруменен біз әлемді таңғалдыра алмаймыз біз сондықтан терең өңдеуге көшуіміз керек дәл қазір осы терең өңдеуді тере көбірек қолға алуымыз керек мен бір бидайды алайын бір бидайдың өзінің құны қазіргі таңда үш бір тоннасы жүз үш мың теңге болатын болса егер ұн мен кебекке айналдыратын болсақ ертең ол жүз елу бес мың теңгеге яғни елу бес пайызға көтеріледі құны ал егер оны біз терең өңдеп мысалы үшін глютеин крахмал сияқты терең өңделген өнімдерді алатын болсақ бес жүз отыз бес бес жүз елу мың теңгеге дейін шығады яғни терең өңдеу арқылы біз жаңа өнім аламыз одан кейін оның өзіндік қосымша құнын бес есе көбейте аламыз біз сол арқылы ғана экспорттық потенциалымызды жақсарта аламыз сондықтан қазір сол терең өңдеу мәселесіне көбірек көңіл бөлу керек терең өңдеудің тежеліп тұрғанына не кедергі қазір не себеп терең өңдеу үшін ә, жаңа технологиялар керек ға. ол үшін инвестиция тарту керек ға. президент бюджеттік қаражаттан бөлек ә, қосымша ә, инвестициялармен екінші деңгейдегі банктердің қаражатын тарту керек деп бекерге айтып отқан жоқ ол саладағы барлық жыртықты бюджеттің есебінен мемлекеттің қаржысының есебінен жамау мүмкін емес сондықтан біз шетелдің инвесторларын шетелдің қаржыларын болмасам жаңағыдай өзіміздің жеке азаматтардың қаржыларын сол салаға көбірек тарту керек ол үшін жаңағы технологияларды алып келу керек мамандарды дайындау керек тежеу болып отырған нәрсе бізде әрине біздің саладағы осы мамандардың болмасам сол саладағы тиісті органдардың салғырттығы жақсы әли әбдікәрімұлы енді президент көктемгі егіс науқаны мен күзгі жиын Ө, бөлінетін ақшаны бір жарым триллион теңгеге дейін жеткізу мәселесін айтты бұл шешім ауыл шаруашылығының дамуына қаншалықты серпін қосады деп ойлайсыз егіс деп айта салғанменен оның артында көптеген жұмыс тұр біріншіден жердің дайындығы екіншіден ұрықтың дайындығы үшіншіден соған лайықты техниканың болуы егер осы үш нәрсе дайын болмаса біз ол егісті тиісті деңгейде өткізе алмаймыз соған қажетті мысалы үшін жанар жағармайлардың болуы тиісті деңгейде шаруаларға қажетті бағаменен одан кейін жаңа ұрықты айтып кетті ұрықтың сапасы біздің қазіргі жағдайда көптеген шаруашылықтар әсіресе майда шаруашылықтар егісті өте сапасыз ұрықпен егеді сондықтан да біздің ауыл шаруашылығындағы осы астықты айта қояйық соның өнімі өте төмен егер біз ұрықтың сапасын жақсартпасақ болашақта біз өнімді көбейте алмаймыз ол біріншіден екіншіден техниканың бүгінгі таңда ге 75 пайызына жуығы тозған ескірген біз техниканы жаңалауымыз керек кеше президент осы техникаға бөлінетін лизингінің 450 миллиард теңгеге дейін көбейту керек деп отырғаны бекер себебі ә, біз әр жыл сайын 10 пайызға техникамызды жаңалай отырып кемінде осы алдағы бір алты жеті жылдың көлемінде техниканың барлығын сақадай сайғып ә, отыруымыз керек сонда ғана біздің жаңа көктемгі дала жұмыстарының да жалпы ауыл шаруашылық жұмыстарының сапасы болады биылға маман ретінде сарапшы ретінде болжамыңыз қандай биыл жағдай қалай болмақ неден қауіптену керек неден сақтану керек алдын ала нені істеуіміз керек біріншіден биыл бі жалпы жыл жаман болмау керек деп ойлаймыз себебі қазіргі мынау қыстың өтісі мына қардың жауы, олардың бәрі болашақта ауыл шаруашылығына қатысты қажетті мынау жердегі ылғалды ә, сақтауға мүмкіндік береді деген болжам бар ол біріншіден бірақ негізінен ауыл шаруашылығын суландыруда судың тапшылығы сезіледі жылдан жылға азайып кележатыр yeah, иә президент те айтты ғой енді сол суды үнемдейтін yeah. арнайы жаңа дақылдардың түрлерін мәселе so, сонда сондықтан судың тапшылығы жылдан жылға ол сезіле береді ол көбейе береді ұлғая береді сондықтан суды үнемдеу одан кейін суды аз пайдаланатын өнімдерді өндіруге көшу керек кеше президент өзінің тапсырмасында соны басып айтты ол не деген сөз біріншіден ол бір өнімді екінші өнімге алмастыра салу емес Ә, бізде қазір ә, суды көп пайдаланатын өнімдерге мақта жатады мысалы үшін күріш жатады ертең ол бар мақтаның орнына апарып бір ә, астық болмаса басқа өлімдеге салуы салу мүмкін емес оған көп жұмыс қажет біріншіден жерін дайындау керек соған лайықты екіншіден су жүйелерін дайындау керек үшіншіден жаңа өнімнің ұрығын дайындау керек төртіншіден мақтаны егіп жүрген болмаса мақтаны жинап жүрген техника ертең ол астықты жинай алмай техникасын дайындау керек сондықтан ауыл шаруашылығы ведомствосыменен жергілікті әкімшіліктердің алдында көп сан жұмыстар күтіп тұр бұл диверсификацияны жасау үшін көп жұмыстар жасауға тура келеді екіншіден мынау суды үнемдеу технологиясы туралы деп көп айтамыз қазір кеше президент айтты ғой 13 үш пайыз ғана ондай технологиялар бүгінгі таңда өмірге еніп отыр ол өте аз мынау ауыл шаруашылығы жерлері суландыратын өңірлерде оны көбейту керек жаңағы айтып отқан тамшылатып суғару болсын болмаса жаңбырлатып суғару болсын жаңағы ауыл шаруашылығына бөлініп отқан қаражаттың бір бөлігі осындай технологияларға жұмсалу керек деп есептейміз жақсы әли әбдікәрімұлы уақыт бөліп студиямызға келгеніңізге көп рахмет рахмет сіздерге ал біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз